Ақшау күштерінің кеңістікке аттандырған құпия ұшағы өз миссиясын аяқтап жерге оралды. X-37 B ұшағы Флорида штатындағы Канаверал айлағына қонған. Ұшақ басында НАСА ғарыш агенттігінің қарамағында кеңістіктегі жерсеріктерін жөндеумен айналысқан. Бірақ 2004 жылы оны елдің қорғаныс министрлігі өзіне алып, бағдарламаны құпиялай. Содан бері әуе кемесі 718 күн бойы орбитада құпия сынақтарды жүзеге асырды. Сарапшылардың айтуынша, ол кеңістікке жаңа технологияны сынақтан өткізіп, орбитаға барушы жерсеріктерін жеткізумен айналысқан.